Сенімділік аффирмациялары. Бұл аффирмациялар барша жас қыздарға және де жас мұғалімдерге, білікті кәсіби мұғалімдерге, өзін өзі өмірде іздеп жүрген тұлғаларға арналады. Сенімділік аффирмациялары. Мен өз өзіме сенімдімін. Мен мықтымын. Менің қолымнан барлығы да келеді. Мен өзімді ешкіммен салыстырмаймын. Себебі менің бір ғана қарсыласым бар. Ол мен. Ол менің өткен қателіктерім және де менің теріс қылықтарым. Осылардың барлығынан сабақ ала отырып, мен өзімді өзгертіп алға жылжимын. Мен мұғалім, кәсіби маман болғандықтан әрдайым да балалардың алдында сыйымды көтеру үшін, балалардың алдында сыйлы болу үшін сабаққа тыңғылықты дайындаламын. Күн сайын сабақ жоспарын жасап, балалар үшін, сол балаларға білім нәрін ұялату үшін әртүрлі әдіс тәсілдерді іздеймін. Мен әрдайым өз өзімді дамытып жүремін. Кәсіби шеберлігімді шыңдаймын. Теория мен практиканы ұштастыра білемін. Сондықтан да кітап оқуды, ізденуді ешқашан да қойған емеспін. Әрдайым да соны мақсат тұтамын. Балалар біздің болашағымыз болғандықтан, олардың болашағы біздің қолымызда болғандықтан, кәсіби маман ретінде мен әрдайым оларға сабақты дұрыс үйретуге, жақсы үйретуге тырысамын. Себебі бұл менің борышым, бұл менің міндетім деп білемін. Мен өте мықтымын, мен өз өзіме сенімдімін. Сабаққа тыңғылықты дайындалғандықтан, әртүрлі әдіс тәсілдерді қолданып, балаларды қызықтыра білгендіктен, ешкімді бөлмей, ешкімді бөліп жармай, бәріне бірдей қарағандықтан, мейірім нұрын төккендіктен, барлық оқушылар мені жақсы көреді, барлық оқушылар мені сыйлайды. Мен де өзімнің оқушыларымды, өзімнің шәкірттерімді сыйлаймын, құрметтеймін. Оларға әрдайым дұрыс тәрбие беруге ынталымын. Сондықтан да мен өз өзіме сенімдімін, мен өте мықтымын, менің қолымнан барлығы келеді. Мен әрдайым нені жоспарлаймын, соны соңына дейін жеткізіп орындаймын. Ешқашан да мүмкін, көрерміз деген сөздерді қолданбаймын. Себебі менің мақсатым айқын. Менің нақты жоспарым бар. Сол жоспар бойынша жүремін. Мен өмірге ғашық адаммын. Аллахқа, жақындарым үшін, осы жұмысым үшін, өмірім үшін шүкіршілік етемін. Денсаулығым бар. Ендігі басты мақсатым сол алдындағы балаларды, шәкірттерді тәрбиелеп, олардан жан-жақты бәсекеге қабілетті тұлғаны шығару. Мен сенімдімін, мен мықтымын, мен қолымнан барлығы келетінін білемін. Адамның істегенін адам да істей алады. Ендеше мен де әлі талай-талай биіктерді бағындыра аламын және де бағындырып келемін. Менің мақсаттарым айқын, мен соларға жетемін. Аллахқа осындай күн үшін, бүгінгі күнім үшін шүкіршілік етемін. Аллахтан тілерім, ең біріншісі жүрекке иман және де адамгершілік нұрын ұялатса екен. Сол мейірім нұрын мен оқушыларыма, шәкірттеріме төгіп, оларға білім нұрын ұялату үшін күш жігер берсе екен. Сол күш жігерді нәсіп етсе екен. Болашақта кәсібилік, яғни кәсіби шеберлігімді дамытып, балаларға жақсы білім беруімді, тұлға тәрбиелеуімді нәсіп етсе екен. Әмин.